Мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаев Ресей ғылым академиясы экономика институтының құрмет белгісімен марапатталды. Салтанатты шара Мәскеу қаласында Қазақстан Республикасының Ресей Федерациясындағы елшілігінде өтті. Құрмет белгісін экономика институтының директоры Руслан Гринберг елші Марат Тәжинге тапсырды. Шара кезінде сөз алған Руслан Гринберг мұндай марапаттың экономика саласында зор табысқа жетіп, оның дамуына өлшеусіз үлес қосқан көрнекті тұлғалар мен мемлекеттік қайраткерлеріне берілетінін айтты. Ол сонымен қатар Қазақстан президентінің халықаралық саясат пен экономиканы дамыту жолында атқарған еңбегін ерекше бағалады. Өз кезегінде Қазақстанның Ресейдегі төтенше және өкілетті елшісі Марат Тәжин ресейлік академике алғыс айтып, экономика институтымен арадағы әріптестіктің алдағы уақытта да жалғасатынына сенім білдірді. Для нас это тоже большая честь, поскольку мұндай марапатты тапсыру біз үшін де үлкен абырой, себебі Нұрсұлтан Назарбаев посткеңестік кеңістіктегі бірегей тұлға. Қазақстан президентінің жылдар бойғы байыпты саясатының арқасында қазір өз елдеріңіздің ғана емес, айналаңыздағы өзге мемлекеттердің де тыныштығы сақталып отыр. Бұдан бөлек Нұрсұлтан Назарбаевтың еуразиялық интеграцияны іске асыруға қосқан еңбегінің өзі өте зор. Еуразиялық экономикалық одақтың барлық тарапқа тиімді екенін Қазақстан президенті өзгелерден бұрын түсінді.